Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – бірлігі жарасқан ел. Бүгінгі сабақта сіз тыңдалым материалдарының негізінде сұрақтарға жауап бересіз. Сұраулы сөйлемдердің жасалу жолдарын білесіз. Сабағымызға қажет болатын жаңа сөздермен танысайық. Ұлт өкілі. Мысалы, Қазақстан Республикасында 130-дан астам ұлт өкілі тұрады. Сіздердің назарларыңызға түрлі ұлт өкілдері көрсетілді. Бейбітшілік. Бейбіт, тыныш өмір. Мысалы, Қазақстан халқы бір шаңырақ астында бейбітшілікте өмір сүреді. Оқушылар, сабағымыздың мән мазмұнын ашатын мәтінмен танысайық. Менімен бірге мәтінді оқи отырыңыздар. Қазақстан Республикасында 130-дан астам ұлт өкілі тұрады. Қазақстанда қазақ, орыс, неміс, татар, ұйғыр, кәріс, түрік, өзбек, корей, украин және тағы басқалар өмір сүріп жатыр. Қазақ халқы елімізде тұрып жатқан 100-ден астам ұлт өкілдерін құшақ жая қарсы алды. Олардың қазақ жеріне қоныстанып, өмір сүруіне жағдай жасады. Қазақстан түрлі ұлт өкілдерінің басын қосқан ұлы мекен. Қазақ халқы тарихтың түрлі кезеңдерінде басқа ұлт өкілдерін ерекше ықыласпен бауырына басты. Олардың салт-дәстүрі, тілі мен мәдениеті жоғалмас үшін қолайлы жағдай жасады. Соның нәтижесінде ұлан байта қазақ жерінде барлық ұлттың өкілдері бір атаның балаларындай ынтымақтастықта, бейбітшілікте өмір сүріп келеді. Мәтіндегі жаңа сөздер ұлт өкілі және бейбітшілік. Ендеше, тапсырма мазмұны негізінде диаграмманы толтырып көрейік. Мұнда сіздер мәтінде аталған ұлт өкілдерін жазып шығасыздар. Диаграмманы толтыра алдыңыздар ма? Қазақстанда өмір сүретін ұлт өкілдерін естеріңізге түсіре алдыңыздар ма? Ендеше жауаптарыңыз қандай болды екен? Бірге тексерейік. Қазақстанда тұратын ұлт өкілдері әрине қазақ, өзбек, түрік, орыс, украин, татар және корей. Сіздер диаграмманы басқа да ұлт өкілдерімен толықтыра аласыздар. Қазақстан бейбіт ел. Біздің елімізде бейбітшілікті дәріптейтін түрлі ғимараттар бар. Сондай ғимараттардың қатарында Нұрсұлтан қаласында орналасқан бейбітшілік және келісім сарайын айтуға болады. Бұл ғимараттың авторы, яғни жобаны басқарған кісі, белгілі ағылшын архитекторы Норман Роберт Фостер. Бұл ғимаратты салу барысында елбасы елімізде халықтардың басын қосатын, оларды татулыққа, бірлікке бастайтын, жетелейтін ғимараттың болуын армандады. Сол идея негізінде аталған ғимарат бой көтерді. Және өздеріңіз білетіндей, 1 мамырда біз Қазақстан халқының бірлігі күнін атап өтеміз. Бұл мереке туралы кеңірек баяндалған бейне материалға назар аударыңыздар. Ұлттар достығының ұйытқысына айналған Қазақстан. Бір отан, бір мақсат, бір мүдде.
тілегі бірдің жүрегі бір. Бірлік пен келісім. Достық пен ынтымақ. Елдіктің бастауы бірлікте. Бірлігіміз жарасқан. Бейне материалдан сәні мен салтанаты келіскен түрлі ұлт өкілдерінің биі мен өнерін көрдік. Ендеше, сабағымыздың грамматикалық бөліміне өтейік. Жауап алу мақсатымен айтылатын сөйлем сұраулы сөйлем деп аталады. Сұраулы сөйлемнің жасалу жолдары. Бірінші, сұраулы сөйлем сұрау есімдіктер арқылы жасалады. Мысалы, кім, не, қанша, неше және тағы басқа. Екінші жолы, сұраулық шылаулар арқылы жасалады. Олар ма, ме, па, пе, ба, пе және ше. Сұраулы сөйлемнен соң сұрақ белгісі қойылады. Мысалы, сұрау есімдіктер арқылы жасалған сөйлемге назар аударыңыздар. Қазақстанда неше ұлт өкілі тұрады? Мұндағы сұрау есімдігі неше? Екінші, Қазақстан көп ұлтты мемлекет пе? Естеріңізге сала кетейін. Сұраулық шылаулар бөлек жазылады. Ендеше, сұраулы сөйлем бойынша алған білімімізді бекітету үшін тапсырмаларды орындайық. Бұл тапсырмада сіздер берілген сөйлемдерді сұраулы сөйлемдерге айналдырасыздар. Сіздерге ұсынылған сөйлемдер Қазақстан өзге ұлт өкілдерінің салт-дәстүрі, тілі мен мәдениеті жоғалмас үшін қолайлы жағдай жасады. Қазақ жеріне қоныстанып, өмір сүруіне жағдай жасады. Қазақстан халқы ынтымақтастықта, бейбітшілікте өмір сүріп келеді. Жауаптарымызды бірге тексерейік. Бірінші сөйлем. Қазақстан өзге ұлт өкілдерінің салт-дәстүрі, тілі мен мәдениеті жоғалмас үшін қолайлы жағдай жасады ма? Сіздер бұл сөйлемде сұраулық шылауын қолдандыңыздар. Екінші сөйлем. Қазақ жеріне қоныстанып, өмір сүруіне қандай жағдай жасады? Мұнда сіздер сұрау есімдігін қолдандыңыздар. Үшінші сөйлем. Қазақстан халқы ынтымақтастықта, бейбітшілікте өмір сүріп келе ме? Сіздер «ме» деген сұраулық шылауын қолдандыңыздар. Оқушылар, қазақ тілінде сұрақтарға жауап берудің толық және қысқа нұсқасы бар. Біз сіздермен оларға қалайша жауап беруге болатындығымен танысайық. Қазақстан Республикасында неше ұлттың өкілі тұрады деген сұраққа толық жауап ретінде Қазақстан Республикасында 130-дан астам ұлттың өкілі тұрады деп жауап беруімізге болады. Және берілген сұраққа қысқа жауапты қайыруға болады. Мысалы, Қазақстан Республикасында неше ұлттың өкілі тұрады? Берілген қысқа жауап 130-дан астам. Сіздердің берген қысқа жауаптарыңыз сұрақтың мән мазмұнын аша түсу керек. Осы үлгіде тапсырмаларды орындап көрейік. Қазақстан қандай мекен деген сұраққа сіздер толық және қысқа жауап беріп көріңіздер.
Жауаптарыңыз дайын болса, бірге тексерейік. Қазақстан қандай мекен? Толық жауап: Қазақстан түрлі ұлт өкілдерінің басын қосқан ұлы мекен. Ал қысқа жауап: Қазақстан ұлы мекен. Келесі тапсырманы орындай. Бұл тапсырмада сіздер сөздерді дұрыс орналастыруларыңыз керек. Жауаптарыңыз дайын болса, бірге тексерейік. Бірінші сөйлем. Қазақстан Республикасында 130-дан астам ұлт өкілі тұрады. Екінші сөйлем. Қазақстан түрлі ұлт өкілдерінің басын қосқан ұлы мекен. Үшінші сөйлем. Түрлі ұлт өкілдерінің салт-дәстүрі, тілі мен мәдениеті жоғалмас үшін жағдай жасады. Ендеше оқушылар, сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сіз тыңдалым материалдарының мазмұны негізінде сұрақтарға жауап бердіңіз. Сұраулы сөйлемдердің жасалу жолдарын білдіңіз. Осымен сабағымыз аяқталды. Аман, сау болыңыз!